Баршаңызға қайырлы күн. Тауық еті қосылған көкөністермен салат дайындаймыз. Тауық етін жұқалап, үлкен бөліктерге бөліп шығамыз. Бөлінген тауық еттерін маринадтайтын боламыз. Ол үшін бізге 1-2 түйір сарымсақ, 2 ас қасық соя тұздығы, 1 шай қасық паприка, 1 ас қасық сұйық май құйып, 15 минутқа маринадтауға қоямыз. Табаға аз ғана сұйық май құйып, екі жағын баяу отта пісіріп аламыз. Цветная капуста мен брокколидің 1/4 бөлігін тураймыз. Видеодағыдай үлкен бөліктерге бөліп шығамыз. Қайнап тұрған суға капусталарды салып, тұз қосып, 2 минут қайнатамыз. 2 минут қайнаған соң капустаны сүзіп аламыз. Қызанақты тураймыз. Айсберг капустасын немесе пекин капустасын бөліктерге бөліп шығамыз. Салаттың дәміне қарай аз мөлшерде тұз, қара бұрыш қосамыз. Салатқа 2 ас қасық майонез немесе 25% қаймақ қосып араластырамыз. Тәлекеге піскен тауық еттерін орналастырамыз. Үстіне салатты салып, бетіне кинза сеуіп шығамыз. Тәбетті ашатын өте дәмді салат дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.